Жақында өте бір қызық ақпарат естідім. Bir ағаларымыз соғым басына шақырған болатын. Қазақтың әңгімесі өзі еттің үстіне қызады ғой. Bir кісі маған сұрақ қойды. Сен осы шешендік өнерге байланысты, көпшіліктің алдында сөйлеуге байланысты дүниелерді зерттеп жүрмін дейсің ғой. Мен саған бір сұрақ қояйын, осы қазақтың бауыр деген сөзі қайдан шыққан соны білесің бе деп сұрады менен. Сосын мен айттым, әр сөзді жекелей зерттеген емеспін, білетін 19, білмейтін 99, білсеңіз өзіңіз айта беріңіз деп. Сөйтіп ол кісі осы ақпаратты көпшілікке тарата жүруімді аманат етті. Мына медицина мамандары жақсы біледі екен. Дүниеде, әлемдік тәжірибеде біреудің көзін келесі адамға салуға болады операция жасап, немесе қанның құрамы келіп жатса, бір адамның қанын келесі адамға құюға болады деген сияқты, немесе біреудің бүйрегін келесі науқас адамға салуға болады деген сияқты тәжірибелер бар. Бірақ бір адамның бауырына операция жасайтын болса, оның бауырын ауыстыру үшін келесі бауырды анадан бірге туған қан бауырынан алмаса, көлденең көк аттының оған бауыры келмейді дейді. Ал егер атадан сіз жалғыз туған болсаңыз, өзіңіздің ата-анаңыздың немесе балаңыздың ғана бауыры келеді дейді. Сонда қазақ медицина жоқ кезде, ешкімнің ағзасын бір медициналық аппаратқа салып тексеріп көрмеген кезде, айырбастауға болмайтын, бағасы қымбат, ешкімнен сұрап ала алмайтын, сатып ала алмайтын ең жақын адамын бауырым, ет бауырым деп өзіне жақын тартқан екен. Бұл да бір қазақтың әрбір сөзді өзінің орнында қолданатынының бір белгісі болса керек. Ет бауырларымыздың, жақын бауырларымыздың қадірін біле жүруге ағайын.